Энди негизи бар гой, мен ойлойм, Азизаны да жазгырууга болмайды. Неге сен Адил мен таанышкын келди? Неге өзүң сунуш жасадың анау-мынау деп? Биз көп деген факторларды билмейбиз гой, әсер етип отурган. Бәлким шынымен де айтады гой, үйге барган кезде мен өзүм кәдимге жалгыз калган кезде ой кысып тастайды, сагыныш кәдимге тушпалап тастайды. Кәдимге уйктай алмай жатам, терең ойга батам деп. Belki kız oylagan şağar ya, men tezirek turmuşqa çıqayınş, tezirek osılay. Qazır studiya men aydı aldanıp jürmün, joba men aldanıp jürmün. Erten qasımda bir adam bolsa, onda janağı sol qayğıruğa waqtım qalmaydı dep kadimge asığıp jürgen şağar. Sol sebepti özü de ısınış asap jürgen şağar, ömirinde birinci ret bolsa da. Sonduqtan endi sırt köz sınşı qoy, bıraq janağı adamnıñ jan dünyesin bilmey jatıp sınağanda qanşa jerden orındı ya. Arujan айтып жүрді ғой, екі ғашықтың арасындағы әлемді бүкіл адамзат білмеуі мүмкін деп. Жарайды, білмеуі мүмкін шығар, өзі айтып берсін онда бізге білдіріп ортаға шыға ғой, Arujan. Мына жерде жүрек қағысы және 31-03-23 деп жазып қойған жаңағы несі бар. Бұл ұсыныш жасалған күн. Ұсыныш жасалған күн. Мақсатына жеткен күн деп Мейірбек әзілдеп жатыр. Қолдаушыларымыз. Бұл күн мәңгі есіңде қалатын сияқты. Иә. Және А әріпі тұр екен ана жерде. Arujan да, Арген де екеуі де аға басталды. Сөйтіп ата-анаңмен барып таныстырып кел. Иә. Өте керемет таныстық болды. Мындай үйдің атмосферасы, үйдің вайб дейді ғой, кәдімгідей өзіміздің көрсетіп, Талдықорған енді өзіміздің андай жер жаннаты жетісу деп көрсетіп, бүйтіп. Және де біздің ішлері қатты не емес, андай спокойный, бүйтіп на вайбе қабылдады, өзінің ұлы сияқты қабылдады, мамам айтып отырды. Өзім бір ұлым келген сияқты, бір тағы да бір отбасымызға бір бала келді деп. Енді Ошқа барған кезде ана жерде бүкіл жаңағы қала, бүкіл ауыл болып тойлап кетті ғой, кәдімгі құдды бір кәдімгі үлкен той болып болғандай қарсы алды. Иә. Мен ойлағам енді Балпық би де солай қарсы алған шығар деп. Қазір солай болды ма, жоқ па, Аргеннің өзінен сұрайық. Келіңіз Арген. Қош келдің Арген, қалың қалай? Қош келдің, ассаламу алейкум, саламатсыздар ба? Сөйтіп енді бірден жаңағы Бішкектен келіп Талдықорғанға жол тарттың. О, негізі кеше күні Алматыға келгем. Как всегда, біраз кешігіп бардым. Кешігіп барып қалдым, кешірім сұраймын. Өзі негізі кеше біз обедте барыш керек болды, бірақ біз сағат 4-те барып қалдық. Біраз барсақ өте бізді күтіп тұрып тұр чоң апасы. Қандай қуатлы? Бабушка. Әже, әжесі. Апам. Негізі кеше мен ойлаған біраз мындай қысылып отырамын ба деп ше. Жоқ, наоборот, там өзім балдарымды әлі көріп, бабушкасы, там мамасы барымен таныштым. Барсам әлі там баламды өлі құшақтап, мындай өздерінің балдасындай әлі көрісті. Ең емелғаны кім? Қайнаға. Данияр көкем. Да, Данияр көке. Arujan-ның өзінің атасындай болып кеткен, бір өзінің көкесі бар екен. Ошо мен жакшы сөзгө там келип калдык. Мамамдын киши көбүсү көрөрмендер түшүнбөй атыр экен, Данияр көкө деп жазган гол сенин акең ба деп. Жок, мен мамамдын киши иниси болады. Сол кичинтай кезимизде өскөн кезде мени өзүнүн кызындай өсүргөн го, сонтан катты жакын болгом. И сол тааныштык маган өтө маңыздуу болгон. Данияр көкөм калай кабылдайт деп сол киши өзүнүн батасын берсе, то я деген сыяктуу. Бирок күчтү тил табышып кетти экөө кадимкидей. Кыдырып жүргөн кезде де экөө бир жакындай алмай калдык. Экөөнүн әңгімесі бизнес план бірдеңке құрып отырмыз деп. Негізі кеше обедке таман шығу керек болатынбыз, бірақ кешігіп қалып Нұрлан екеуміз күтіп ана жерде нерін шетіп сөйтіп бағана сұрақ қойғансыз ғой, неғып Нұрлан деп. Нұрланды не үшін апардың? Сен бе Нұрланды алып? Мен апарғам. Жоқ, негізі по-любому там барғанда жігіт жолдас жанында болуш керек қой. Бұл эфирдегі тойымда жігіт жолдас Нұрлан болды. Солай ма? Ой, не дейді, не дейді. Жарайды, енді оның видеосы бар екен, сонымен жаңағы қайын жұрты қалай қарсы алыпты Аргенді көрейік.
Bir ерекше қарсы алған сияқты, бір емес екі үйге кіріп шықтыңдар ғой, иә? Бірінші менім апам мен атамның үйі, жеңгем, жаңа Данияр көкем, бәрі сол бірінші үйде тұрады. Сол жақта қарсы алып, өте менім жақындарым болғаннан кейін апам бірінші біз неге келіңдер деп. Одан ол жақта жаңағы апамның сестренкалары болды, және де апамның братының әйелдері сол өзіміздің жақындарымыз апалармен танысып, одан кешке қарай уже жастар өзіміз отырып, мамалар, жаңағы өгей әкем, барлығы осылай танысты да. И көп-көп рахмет айтам, жеңгем деген 2-3 күн дайындалып, бүткіл мына столдағы тамақтар жасап, сол жеңгеме айтып отырмын да, сіздің мінезіңіз біздің Камила ханымға ұқсайды. Шаршамайды ғой жеңгем шандай. Айтам, о, сіз қандай батареяда жүресіз деймін да, постоянно баланта, жұмыста. Сол айтады ғой, я негізіндей комплимент сияқты қабылдайын дейді да Камила ханымға. Сон өте керемет қарсы алып жатыр, және де аптандай қызық болды. Үйге кіріп баратсақ, апам айтып, "Ей, балам, Аргенге жақсы" деді, Нұрланды көрді. "Нұрлан!" деді. Нұрланды құшақтап, апа мен атам Нұрланмен сөйлесіп, "Сенің пікірің бала" деп сөз айтам. Ол біз негізі Арген екеумізге келгендік, Нұрлан бүгін звезда болды ғой біздің еміздің қонағымыз. Соны айтып отырмын ғой, бүкіл жаңа назарды өзіне алып апты. Сол ғой, еще үндемейді, өзі скромный. Данияр көкем айтады, ой, сен өзің скромный екенсің, кезінде тэквондоға қатысқансың, бүйткенсің, неге айтпайсың десе, андай, мен осындай боламын деп. Өзің өкініп қалған жоқсың ба, Айбекер? Бүкіл назарды алып алды ғой мына жігіт. Жоқ, негізі жоқ, нормально. Наоборот, жақсы. Енді ең бастысы ата-аналар енді қарсы алып жатқанына қарағанда өзінің разылығын берді деп ойлаймын. Оны қазір ресми түрде сұраймыз және әкесімен тілдесті ме Аружан? Енді ең үлкен рұқсат сол кісіден болу керек қой. Оны да жарнамадан кейін сұраймыз. Алыстамаңыз. Иә, Арген сөзінде тұрып Талдықорғанға барып, Аружанның ата-әжесімен, ата-анасымен танысып қайтыпты, барлығын ұнаған сияқты. Сол әңгімені жалғастырайық, иә? Өте қандай тағы да қызықтар болды? Нұрланнан басқа. Одан кейін үйде отырып, Арген айтып жатыр да, мен Данияр көкем мен жеңгемді постоянно үлгіге алатындай, үлгілі отбасы, ешқашанындай бір ұрсып, бір немесе бір мәселе шығарғандарын көрмеппін. Соны Арген де соны байқап айтады, жеңгең мен ағаң қандай керемет отбасы, екеуін бір-бірін көзбен түсінеді дейді да. Бізде сондай отбасы болайық, үлгі алайық дейді да. Ана байқап қалды да, бүйтіп просто Данияр көкем бүйтіп көзбен айтқан ғой деп жеңгем барып андай жасап жатыр да. Соны андай керемет үлгі дейді да, осылай бізде жүрейік деген сияқты. Одан кейін анам да қуанып, кешке қарата жылап қалғаным бар. Мамам бүйтіп қатты құшақтап мені сүймейтін да, кішкентай кезімде ғана. Одан кейін мамам кетіп бара жатқан кезде құшақтап мені сүйіп айтып отыр ғой, кезінде үстіме жататын едің ғой, сөйтіп үлкен болып кеттің деп андай. Соны жылап қалдым. Андай сағынамын ғой мамам жанында. Енді өскеннен кейін мамам мені жалғыз өзі бағып, соны мамама өте көп алғысымды білдіргім келеді. Осы күнге дейін мені жоқ демей, барлығын мамамды официант болып жүрген кезде де жаныма алып жүріп, мамама алғысым өте көп. Өте мықты жансыз мам. Жақсы көреміз. Расымен де Аружанның анасына алғыс айту керек негізі, өйткені Аружан бұл проектте отырып, анаңның біраз нервісін тауыстың ғой сен. Соның бәрін көтеріп, мама қанша рет ұрсыса да нетсе де, бірақ бәрібір өзінің ішінен шыққан баласы ғой деп. Басында Камиламен төбелескен кезде мама, "Мен сені блоктап тастаймын, болды, сөйлеспеймін", давлениесі көтеріліп неге түскен больницаға түсіп. Сол кезде де бірақ бәрібір әрине мама болғаннан кейін сөйлесіп нетеді да, одан кейін түсінгеннен кейін айтады да, жобаға негізі көп алғысын білдіріп жатыр, өйткені мінезіңді білеміз, сен өмірде таныспай мына жерде бұтсын шығып андай мына жақта көп ақылдар айтасыздар, қатысушылар бар, қанша пікірлер бар, соған қарай кішкене өзгересің жақсы жаққа деп. Өте керемет болды. Мінезіңді білесің болғанда, бірақ расымен де рахмет Аружанды осылай тәрбиелегеніңізге тәте. Өйткені Аружанның маған өте қатты ұнайтын қыры қайтымы тез. Ашуланса да, бірақ соңына дейін бір қырсығу, тырысу деген жоқ та. Өйткені қырсығу, тырысып қалу деген ол артқа жетелейтін қасиет.
кыра адамдын жана аружанда мүлдем жок ол. Ол бүгүн ашуланса, эртең сызылып келип турат өзүнүн катесин түшүнүп. Сол жагы өтө каттынайт. Сол бетинен таймаш, э? Ол жакшы касиет. Билмейм мен сизде өзүм кечирим сурайм биринчи. Ким кинали болсун айтыр. Кош ала кечиримди кой деп ким кателешпей атыр деп одан кийин кечирим өзүм сурай салам себеби унамайт да бир ортада жүргөн кезде бирөө маган ренжип жүрсө өзүм барып биринчи кечирим сурай салам. Уну анам үйрөткөн болатын. Айтатын кеширимди бол ар дайым эч качан эч кимге ренжимеп өткөн бул өмүрдө баарыбыз пендебиз бүгүн баарыбыз шахмырдасы айтып эдиңиз го бүгүн баарыбыз эртең жокпуз эртең ренжип баары бир о мен жеңбейсин кайда апарат ол деп ал менин бир аңгарганым махаббат фактор болса жанагы көз байланып калат экен аружандын сол касиети бир жагынан унайт экинчи жагынан унамайт не істеп отсуң не істеп отсуң. Я мен осы кезде аружанды айтып кетсем негізі. Жоқ, не істеп отырдың жедаға? Не істеп отырды? Жөбейді, алло деп сіздерге айтып отырды. Я аружанды осындай кезде айта кетсем еш. Жана ғана еділ кішкене шақ аузыңды жаба тұрсың деген сияқты қылдың ба? Қалай? Жоқ, абылай бүйтіп рациямен бір екі деген ғой. Аружан негізі мақта кетсем, кегелі бері ше. Қанша рет қырылдық, мен де өзімнің кешірім беріп, тәтті кәмпитін бергем негізі. Тез ашуланады, бірақ тез басылып қалады да енді тәтті тоқаш. Ой, тәтті кәмпит. Сөйтеді бұлар бар. Енді ұзату мен. Әбден өсіп алады да сөзді бөліп, кәдімгі өзіңді бөліп, ортадан аузыңды жаба тұршы мен сөйлеймін дегендей қылдың ғой жаңағыда. Жоқ, Нанұрсын ондай емес. Қой жаңа көріп отырмын. Жоқ, абылай маған жігітше айтам, ораза ғой шаке дүние алмаған үшін. Раз, два, деп сіздерге өйтіп істеген жоқпын шаке. Енді Шақ мырзаның сөзі аяқталмай не үшін олай жасайды? Мен енді бір әңгіме айтып бастап отырайын. Жарайды енді. Бір сөзбен айтқанда ұнайсың. Жақсы қызсың, иә. Бір күшті жаңағы жүректі тербететін бір әңгіме айтайын деген. Бірақ арген ол жақсы дүние. Мына жерде көрдің ғой, иә, мен мысалы аружанға қатты ұрысып тастаған күнім болды. Сен келерден бір күн бұрын ба? Сен саған ұрысып тастағанмын сол күні, бірақ жаңағы сенмен сөйлескенде қасымда отырды да, екеуміздің әңгімемізді естіді. Содан кейін студияға келді де, ол әңгімені жоққа шығарды. Мүлдем ондай дүние болған жоқ, арген айтқан жоқ деп. Бір жағынан сол кезде ашулансам да, ойладым бар ғой, мен арген болсам, бұл мен үшін бір қуантатын фактор болу керек. Өйткені қараш мысалы, жаңағы сен үшін жоқты бар қылуға, барды жоқ қылуға дайын. Яғни сен үшін бәріне дайын. Бұл да бір енді аружанның махаббатқа деген бір несі қалай айтсам болады. Яғни махаббат бірінші орында сен үшін, солай ма? Және кімнің сөзін өтірікке шығарды? Шах мырзаның духы қалай жетті дей ма? Сондай болды ғой енді. Расымен де махаббат үшін бәрін істейді екен. Иә, сөйтіп отыр. Енді сол үлгіні көрді де, міне бүгін енді Еділ мына сөзімді бөліп отыр, көрдің бе? Бүкіл болды, абырой қалған жоқ мына жерде. Два-два, раз-раз, шах аузын жап деп кіре береді бәрі. Сөйтіп енді жаңағы айтып отырсың ғой, анаңа шынымен де мың алғыс. Өйткені сен неше ағайындысың? Екі ағайындысыңдар ғой? Үш. Үш ағайындысың. Сестренкам, братишкам бар. Інің де бар. Інім бар. Енді жаңағы жалғыз өзі сендерді осылай өсіріп, бұл жерде енді әңгімені ашық айта берейінші. Мысалы қазір анаңның екінші отбасы бар, дұрыс па? Иә. Өгей әкең бар. Өгей әкем бар. Жаңағы той мәселесіне келген кезде есіңде ме, әйгерімнің сол осы мәселеге байланысты бір несі болған еді, уайымы болған еді. Өйткені әйгерім кезінде айтқан, мысалы, мен әкем мен де жақсы араласам, анам мен де жақсы араласам, жаңағы ұзату кезінде қалай жасаймыз, қалай жасау ыңғайлы болады, осы мәселеден қорқам деп. Сенде сол қорқыныш жоқ па? Өйткені менің ойымша жаңағы бұл фактілерді ашық-ашық, анық-анық айтқан жөн. Ертең мысалы аргенің отбасына келген кезде олар үшін тосын сый болып тұрмас үшін осы аружанның жаңағы енді өмір тағдыр сондай, бұл үшін ешкімді жазғыруға болмайды. Екі адам кәдімгі сүйіп қосылды, содан кейін жаңағы өмірі екі бөлек айырылды, әрқайсысы жаңағы өз бақытын іздеп әлде өмір сүруде. Бірақ дегенменен қазір аружанның өзінің ең үлкен қадамы кезінде қалай болады бұл жағдай, соны ойластырдыңдар ма? Иә, кешен әр күні анаммен тілдесіп, енді біз уже тойды ойлап жатырмыз да, ұзатуды қайда жасаймыз, қалай жасаймыз деп, сол кезде анаммен сөйлесіп айтқан болатынмын. Мама, әкеме кіріп батасын алып кетейін, иә бара ғой қызым, әкең маңызды ғой, не дегенмен енді ажырасқанмен бәрібір әкең болып қалады ғой деп
Бирок аким мен сүйлөшпөй келип бир эки айдай болуп калды. Содан кийин звондап, биринчи өзүнө звондап эдим, туткану көтөрмөдү. Одан кийин папамдын айелине хабарластым. Суук каршы алды. Негизи ондой күтпөбөдүм. Айттым, "Калдарыңыз калай, эмне істеп атасыздар?" деп. Сосын жаксы деди да, бир кайрды. Сосын айттым, "Акеме трубканы бере аласызбы?" деп эдим. Сосын турт, "Неге?" деген сыяктуу сурак койду. Одан кийин сүйлөшкүм келип тур деп эдим. Папага звондадым. Содан кийин жактырмагандай болду. Айттым, "Папа, үстүп алдыңдан өтөйүн деп эдик, арген экебиз келип" деп. Келип шоуңду жаса кетейин деп турсунба деп андай бир түр кыйсынсыз сурактар койду. Сосын айттым, "Неге?" десем, "Осылай-осылай, билмейм, келсең кел энди, өзүм пландарым бар" деп. Мен де ашуланып кеттим. "Неге сонда кызың осындай кубанычтуу күн менен сен менен бөлүшсүн деп жатса, сиз неге айтып кайтарып отсуз?" десем, "Ондай мен сени кайтарып отурмун ба, кел деп турмун го мен саган" деди. Сосын айттым, "Мен де ондай кел деген кезде адам калай келет? Кет" деген сыякта айтып турган сыякта. "Айтсаңызчы, келейин, мен саган түшүндүрейин, бир ренжиш болсо, телефон аркылуу эмес, бир бетпе-бет чечейик отуруп, арген мен келип таныстырайын" деп эдим. Одан кийин арамызда кичине бир дау туундап, өзүнүн ренжишин айтып, одан кийин мен айттым, "Энди кандай ренжиши бар ал кисинин?" Бир кезде осы жерде YouTube сұхбатта айтып қалған болатынмын, не себепті ажырасқандарын, және де бірақ одан кейін айтқан болатынмын, әкемнің қазір өте керемет отбасысы бар, жақсы өмір сүріп жатыр, Алланың жолында деп айтқан болатын, бірақ біздің ауылдағы көршілеріміз, жаңағы кісілер андай іліктен бөлік іздеп, әтей бір отқа, араға от салу үшін, именно сол менің басында, бастапқы не себепті ажырасқаным айтқанын ғана іліп алып, әкеме жіберіп, "Сен осындай болыпсың ғой кезінде, осындай" деп айтқан болатын. Әкем менің пікірімді сұрамай, солардың пікіріне құлақ асып, және де мені мүлдем өмірінен сызып тастапты, маған ондай керек емес деген сияқты. Потом... Бірақ сен өтірік айтқан жоқсың ғой? Жоқ. Шындығыңды айтты. Шындық болды. Ол шындық болса, әкең не үшін ренжиді онда? Енді ол шындықты менің қазіргі адамдарым, қазіргі жанымдағы ортам білмейді ғой, неге оны нетесің деп айттым. Енді әрбір адамның ертелі кеш бәрібір бір ол шығады ғой, бәрібір отбасы болғаннан кейін, немесе бәрібір біреу айтпаса екіншісі айтады деген сияқты. Одан кейін қай жаманшылығым тиді деген сияқты, мен де ашуланып айттым, "Қай жақсылығың тиіп еді" деген сияқты айттым. Себебі ажырасқан кезде жаңағы Нұрзипа апай отырған кезде айтты ғой, алимент жайлы, соның бәрін мен сырып тастайтынмын. Анам қанша айтса да, мен айтатынмын, "Әкем ғой, керек емес" деп. Постоянно сол жаққа ұмтылып тұратын, анама да қарсы шығатынмын әкем үшін. Әрдайым жанына баратынмын, бірақ именно маған келген кезде, менің осындай қуанышты жағдайыма келген кезде, маған ауыр боғау сөздер айтып, "Осыдан кейін сенің әкең жоқ, маған мүлдем хабарласпа, өгей әкеңнің батасын ал да кете бер" деді. Сосын түсінбей, ана ішінде әттегенай қалып, папаға түсіндіргім келді, "Папа, естіші мені, мен сенің кішкентай Алешамын ғой" деп әлі. "Неге менен бір менің сөзім үшін отказ беріп жатсың менен" деген сияқты. Одан кейін апама хабарластым, мамамның мамасына. Сол кісі түсіндіреді шығар деген сияқты, өйткені үлкен кісі ғой, мені түсінеді деп. Ол кісіге звондап едім, ол да суық қарсы алды мені. Айтты, "Сен осылай бізді бүйттің, сүйттің" деп. Мен айттым, "Мен сендерге не жаманшылық істедім? Тек қана бір өткеніндегі бір қателігін айтқаным ба, бірақ қателіктен кейін түзелді ғой" деп айтқаным ба сонда мен халыққа? Барлық сонда айттым, адам пенде де болғаннан кейін мүмкін бір қате болған шығар, бірақ кездесіп сөйлесейікші деп едім. Тұтқан қойып тастады да, бұғаттап тастады. Сестрам айтқан болатын, "Апа, алыш трубканы Аружана айтқан жоқ әлі, до конца айтсын, міне интервью, до конца қараңыздар" деп ссылкасын жіберіп, "Сөйлеспейді" деп жазып жіберіпті. Менің папамның ағасы жазып жіберіпті, "Арман қазір сөйлеспейді онымен. Уақыт өте келе мүмкін кешіретін шығар, мүмкін кешірмейді, бірақ араларына түспендер" деп айтыпты. Сөйтіп жауапсыз қалды. Жауапсыз қалды. Бірақ өгей әкеме көп рахмет айтты. Өзім бәрін мойнына аламын, жанында боламын деп. Өзіңіз Шақ мырза есіңізде ма? Әйгерім ұзатылып жатқанда осы жерде айтып едім ғой мен. Әкем мүмкін ұзатпайтын шығар, сіз мені ұзата аласыз ба, өйткені кішкентай кезімнен арманым болатын, қыздарға қарайтынмын мындай, әкесі бүйтіп ұзатып баратып, құшақтап бүйтіп жібереді ғой соған.
бирок бир аттегене калып калды бары бир. Кандай болса да, акем менди көрүп аткан шыгар бул эфирди. Кандай болса да, бәрimiz сиз Алла жолундасыз, билесиз. Алла кеширинди болганда биз пенде болуп, кандай қателік болсын, сизди де кеширдим ғой мен, қанша нәрсе істедіңіз. Мен оқуда жүрген кезде бір тиынсыз қалып, сізге хабарласып жанай қайымды айтқан кезде, маған мүлдем өзіңіздің проблемаңызды айтқан кезде, мен де сізді тыңдап, сіздің жағдайыңызға кіріп, сізді де түсіне білдім. Және де осы жағдайда бір адам өлтірген жоқпын. Немесе сізге қарғыс тілеп бүтіп айтқан жоқпын. Тек қана өзімнің ішімде кішкентай аружанның ішінде қалып қалған әттегенай бір абидасын айтқаным үшін кінәлі болсам кешірім сұраймын әрине. Сен бұндай жағдайлар болып жатқанын сездің бе? Кима сразу ле чыған атам үшін тұрады депші. А мен айттым, негізі мен өзім негізі ойым айтып кетейін. Мен қандай болған жағдайда дағы, если ұшында жағдай болып тұрған болса, мен қызымның тойына негіз бармақпын. Барып, хотя бы батам бермекпін. Кейін айттым, сен атаң ғана деп қаша батқан болса, мен атам, мен өзім атам бар деп айттым бұғачы, сен өз қызындай көреді. И сразу да атама чалдым дағы, аржанға чалып, жаңа көңілін алып қолғачы деген, бірақ кейін чалды, чалпады білмеймін. Хабарласты ма? Мен бұғаттап тастадым. Жоқ, мен атам деймін. Жоқ, Аргеннің айтып жазып. Аргеннің анасы жазған болатын маған. Қызым бәрі қалай, бәрі жақсы ма деп. Одан кейін кішкене көңіл мауланып кетті, соның жазғаннан кейін тілдесіп, бітіп, өзіміз той жайлы айтып, сөйтіп кеттік. Біз бұны неге қазір ашық талқылап отырмыз, Арген? Өйткені оның бір мәнісі бар. Ертең мысалы, біз енді қызымызды, мен білмеймін енді Аружанды қызымыз деп айтамын, енді өзім және анасын да түсінемін, жалпы мінезі сондай өте жеңіл деп айта алмаймын, сені де түсінемін енді саған, сабырлық пен күш берсін Алла. Бірақ жүрегі ашық, және қызымызды Қырғызстанға жіберіп жатқан кезде әрине біз де уайымдаймыз. Енді қалай болады, бәрі жақсы болсын деп тілектес боламыз. Енді өзімізде мысалы түрлі-түрлі өмірдің сценарийлерін қарастырған кезде кәдімгі көп жағдайда ата-аналар мынандай дүниеге ренжіп қалады да. Балалары немесе жаңағы келген келін немесе күйеу бала өзінің өміріндегі белгілі бір фактілерді жасырып қалып, содан кейін той болып, бояу болып, бояу сіңгеннен кейін ол жаңалық болып келіп жатқан кезде көзқарастары ауысып бастаған кезде ол өте қиын. Сондықтан мен қазір жаңағы Аружан келіп айтты ғой жағдайды. Мен ойладым, бұны талқылау керек пе, эфирде керек емес пе деп, бірақ керек деп шештім. Өйткені Аружанға да түсіндірдім, бұны қалай болды солай айту керек деп. Неге? Өйткені сенің тарапың қандай Аружан келе жатқанын, қандай мәселелермен, қандай жаңағы дүниеде, қандай жағдайда, қандай ішкі әттеген айлары бар, қандай жаңағы жүрегінің жарасы бар, сол дүниелердің барлығын ашық алдын ала біліп алу керек деп ойлаймын. Өйткені Аружанды түсінген кезде шынымен де қызы сияқты қарсы алып ала алады. Аружан бір елес болып қалмасын, шынымен де тірі осындай тағдыры бар екен, осындай жолы бар екен деген Аружанды көрсін деген ниетпен. Бұны ашық айтқаның дұрыс деп ойладым. Бұл жағдайды өзің де ашық білесің ғой, ата-анаңа шет жағасын жеткіздің бе? Ой, негізі өзім де білемін. Атама жауап айттым, шынтып атасына хабарласып, батасын сұраса, біраз шетке қалып тұрып айтқан болады. Деп айтқаннан кейін атам, жаңағы самый главный апасы жанында ғой, негізі бешенен. Бір жағынан дұрыс айтады, өйткені Аружанды кәдімгі кішкентай кезінен мәпелеп өсіріп, барында жоғында өзінде болмаса да жаңағы аузынан жырып берген ол анасы. Жаңағы нағашы жұрты, иә, түсінгенім бойынша сол үйдің қызы ғой, бірақ Аружанның өзінің әкесіне деген талпынысы ынтасы ерекше еді. Менің ойымша бұл мәселе шешіледі, өйткені қателеспейтін адамдар болмайды бәлкім, эмоцияның ықпалымен артық ауыз сөздер айтылған шығар, бірақ дегенменен түбінде бір жақсылық болатынын мен сеземін. Енді Аргеннен сұрайтынымыз, екі тараптың ата-анасы танысып, ресми жаңағы әрекеттерге, дүниелерге кезекті беру керек. Өйткені екі тараптың ата-анасы да өз разылығын беріп жатыр. Той қашан деген сұраққа жауап жарнамадан кейін. Дис
дүйсенбілікке дейін бар жақсы болады дегенге сенем. Барлық проблеманы Дәулет өз қолымен істеп алып отыр ғой өзіне. Дәулетке үйірілген қара бұл. Бір соттау кету мүмкіндігім бар. Соны күтуге дайынсың ба жалпы сол? Қиын сұрақ. Отырып келсе ол дүзеледі деген сияқты, жаман зиян заттардан арылады деген сияқты ниетте жоқ па егер? Сынақтар оған сабақ бола ма? Үйленбейтін болсаң 4 жыл күтіп не істейсің ғой? Дәулеттің адвокаты бар ма? Лайым, сотталып кеткен жағдайда сен не істейсің? Сәлден кейін бір болайық. Жан мен Арген ортада, екі тараппен де танысты, бәрі разылығын беріп жатыр. Бірақ Аружанның бір әттеген айы бар, әкеме хабарласқан кезде мәселе ашық қалды, реніштерін айтты деп. Соны уайымдап отыр Аружан, ерекше. Бір не боп қалды ма, әбден міне, қуаныш боп жатқан кезде бір жаңағы құмалақ боп қалды ма? Я, негізі... Бірақ папамды да бір жағынан түсінем, өйткені ауыл кішкентай болғаннан кейін сөздер тиеді, неге қызым деген сияқты, қызым айтты олай. Мен неге әпәйбат қызды тілі жетім ғат, мен түсінбеймін осындай әкелерді бар ғой. Негізінде қайтам екен, бұл деген белгілі бір жауап кешіктен тоже бас тартуға жатады ғой. Нейдандай, туғаннан көрі баққан жақындырақ болады деген осы шығар, мен жаңағы... Жоқ, мен құнды сен сөзіне келіспеймін. Екінші әкесіне мен өте қатты риза болып отырмын, негізінде жаңағы сені ұзатып шығарып салам деп отқанда, соңына дейін апарып. Мысалға, мен білмеймін, барынан жоғы бұндай әкенің. Жоқ, қалай олы? Өзінің қателігі мойындамай отқан адам құрылықсы. Әкесінің разылын алу керек ол, батасын алу керек, қанша дегенмен қаны ғой, қаны олы. Жоқ, еділ, қарашы, қазір бізді ғойша, біз жаспыз ғой, қателігімізді мойындағымыз келмейді, бірақ дегенмен де үлкен кісі болғаннан өзінің қателігін мойындап шындықты қабылдамау ғой. Үлкен кезде ол түсінеді ғой екені. Әкенің разылығын, ананың да разылығын бірдей алу керек. Ол әкені бүйтпесе, ол өмірдің заңдылығы ажырасып кетеді, сондай болады. Әділ емес, еділмін мен. Еділ, қараңызшы. Әкесіне барып қадам жасап тұр қыз. Әкесі кері қайтарып, бұл да бір андай итеріп жіберу ғой. Қыз жоқ күту керек дегенде қыздың да бақытын неге байлайды? Әкесі бақытты бол, өзін ары қарай өмір сүріп жатса, неге Аружан ары қарай өмірін сүрмеске? Жоқ, мына жерде Гүлбаршымен келіспеймін мен, вообще негізі әкенің разылығы болу керек. Жаңа Еділ айтқандай, әке мен ананың разылығы бірдей жүру керек. Бір қаннан туылды ма, бір сол әкенің разылығын алып тұрмысқа шығу керек. Әйтпесе, Нұрсұлтан Аружанның жолы жабылады, білесің ба сен? Ата-ананың разылығы деген болу керек ол. Құндыздың сөзіне қосыламын да, риза болып отырмын. Өгей әкесі болғанымен де өз аяғына шын жеткіземін деп жатыр да, бірақ туған әкесі өз қызынан бас тартып алса, ондай разылықты не үшін алады? Сендер Нұрсұлтан қуасыңдар ма, сендер Алладан қорықпайсыңдар ма? Ана мен әкенің разылығын алу керек сені. Енді Аллан жолы мен болса, енді Аружанмен бір Еділ қара енді. Айғайламайықшы, өтініш. Әке шешенің бірдей батасын алу керек, дұрыс әкесінде батасын алу керек. Аружан, сен әкеңнің номерін Еділге берші, кәдімгі жақсы сөйлесетін сияқты, тіл табысып сен келісіп берсің соның бәрін. Бір как будто сон бәрі шешіп тастайық, мына жерде үйтіп көр. Нұрлан, сен қандай тас жүрексің сонда, қарашы брат, сен қасқара. Енді Аружанға тоқтасай, не үшін ренжіп тұрғанын сен өзің түсінші. Интервью кезінде Аружан екеуінің қай ашы шындық айтқан, мысалы. Екеуіз бір жерде отырмыз, естідім оның бәрін. Жоқ, YouTube сұхбат ашысын болған, соған ренжіп тұрған. Сен естідің ба, YouTube сұхбатта не болғанын естімедің ғой? Енді сен номерін берші деп сарказммен айтып мына жерде тұрып, ойбай, үйту керек, бүйту керек, ол да енді қадамдар жасады, иә? Әкесімен сөйлесуге тырысты. Дұрыс па? Сен бір сұрақ қойыңшы, Нұрлан, қазір Аружанның орнына сен отырсаң, Аружан орнына. Вообще не айтып отырсың, сен отырсаң деп? Жоқ, мысалы, қара, сен Аружан орнына. Сен мысалы келтірме ондайды, отбасылық жағы, әкесі ондай мысалы келтірме ше. Сен қуасың ба, не айтып отырсың? Жоқ, мысалы қойып көрсең. Сонда мен әкесім не болу керек, екі жақ кетіп өтпеген әңгіме ма? Ой, сендер вообще түсінбейсіңдер. Түсінбейсің бе, ондай мысалы келтіре маған айт жеке өзіме. Бірақ отбасым әкесім ондай әңгіме айтпады, түсіндің бе? Мен сен отбасы әкешімді отырған жоқ, мен мысалы мен Аружанды өз орыма қойып, мен Аружанды өз орыма қойып кетіп атып, әкешімнен қанша жерде мені қар нестеп кетсе, ол разылын алу керек полигон. Жоқ, енді негізі барлығымызда ата-ананың қадірін балалы болғанда білеміз ғой. Бірақ енді естісеңіздерші, қазіргі әңгімеде Аружан айтып тұр, мен әкеме бардым деп. Просто енді Аружанды итеріп тастап тұр ғой, ол не істейді, бақыт күтпейді ғой, әкем қашан разылық маған береді екен деп, бір жағынан күте алмайды да.
Өйткені бақытты болу керек ол арғыр. Әкесі ұжы басқа отбасы құрды. Мамасының екінші кеу бар ғой, сол кісі разылығын беріп бауырынан басып жатыр екен. Болды ғой, сол кісің әкесі болады. Еділ мен Диярдың сөзіне дым қосылып атқан жоқ. Жолың жабылады. Ой бай, бүйтіп бір. Бірдеңе айтып кеттіңдер да? Келді Аружан, келді. Жоқ, все. Кеме ақ қой деді. Не істейді ол? Сен қалай өзің тудырмаған әкеңе сен разылығын аласың сен? Сен соны айтшы маған. Жарайды, не болыпты? Сенің вообще қаныңда жоқ адамнан сен қалай разылығын алып кетесің сен? Қаныңда жоқ болса бағаланды ғой. Сенің разылығың, сенің жолың, сенің туған ата-анаңда ғана бітті. Басқа ешкімде болмайды, сенің өгей әкеңде болсын, өгей шешеңде болсын, ешкімде болмайды. Сонда сен болашақта сен өзің жаңағы балаңды Айзададан туған, Айзададан келген балаң сонда разылық бермей, тойына да қатыспай, бұрынғы күйеуіңді алып келіп, әкесін алып кел деп айтасың ба? Айтам, сөйтіп айтам. Өзіңнің әкеңнен туған әкеңнен. Өзіңнен жаңбыр бала өзінің туған әкесінің разылығын алу керек. Мысалы мен өзім баламды алсам, мысалы балам әкесін мүлдем көрмеген жоқ жаным. Менің балам өзінің әкесінің разылығын алып, бірақ тоқтандыршы, не айтып кеттіңдер? Жаннұр, наңғарашы. Кімнің Аружан айтып атыр? Менің арманым қыз ұзатқандызы әкем қасында болсын. Жарайды ол қазір шығар енді. Эмоциямен айтып атқан шығар. Келмей ақ қой, может екінші әйелі қарсы шығар оған. Тұра тұр, мен сөйлеп алайын. Екінші әйелі қарсы болған соң, екінші мысалы, екінші анасы, өгей мамасы қарсы болып суық қабылдап отыр. Со анасының сөзімен, күйеуді эмоциямен айтқан шығар. Бірақ имани жолда... Енді оның не... Аружанның не кінәсі бар? Әкесі разылығын бермесе, Аружан неге кінәлі болу керек бұл жерде? Соны айтыңдаршы. Жоқ, Шақкер мырза, қарау керек. Мысалы, Гүлбаршынның, мен бала үйде өстім ғой, маған мен әке шешем жоқ, мені қарғап отыр. Маған сонда кім разылығын береді, кім ерте шығарып салады? Ойланып көріңіздер. Кім кінәлі болады сонда? Бірақ та енді біз әке шешеге немен қарызбыз, өйткені олар бізді өмірге алып келді. Сондықтан әкеңнің разылығын алғаның дұрыс. Бірақ жаңағы Гүлбаршынның сұрағына жауап бере аласыңдар ма? Мысалы, Гүлбаршын айтып отыр ғой, мен кімнен алайын разылығымды? А, осыған Диар, не дейсің? Мен ойлаймын, негізінде Гүлбаршын енді халықтың қызы ғой. Алла береді оған разылығын. Және де олай опастық жасағаны үшін олардың әке шешесі де жазылынады. Жоқ, негізі Гүлбаршын мен Аружан мәселесі салыстыратын дүние деп ойламаймын. Өйткені Аружанның әкесі енді бар адам, біледі кім екен. Және де қараңыздаршы, Аружан сен... Біз тек қана Аружан тарапын естіп жатырмыз ғой, бірақ Аружан сенің де мінезің басшылық, сен де әкеңе ауылсыз айтып қойған шығарсың. Сен қазір мысалы айтып жатсың, ойбай мені бас тартты анау-мынау. Бұның өзі сен әкеңді жамандап жатқан сияқтысың. Және де мен ойлаймын, сен сол әкеңнің жаңа әйелімен суықтау арақатынастасыңдар ғой, жаңа айтқан сөзіңе қарағанда. Сен сол әйелімен татуласасың ба? Өйткені көп адам әйелі адамына байланысты ғой. Мүмкін сенімен арақатынасы жаман болғандықтан күйеуін азғыратын шығар. Сен соны ойламадың ба? Мүмкін сол әйелімен саған арақатынасыңды дұрыстау керек шығар. Өгей анам өте керемет кісі, ондай сөздер айтпайды деген мен 100% сенімдімін. Онда неге қазір мені суық қабылдады деп айтып жатсың? Суық қабылдады дегенде жаңа айтып кеттім ғой, ажырасқан себебін айтқаным үшін бір интервьюда айтып қалдым. Содан кейін бірақ мен ар жағын айтқан болатынмын, бірақ екінші рет үйленгеннен кейін әкем қазір Алланың жолында, бәрі жақсы, отбасы бар, қызы бар, ұлы бар деп айтқан болатынмын. Бірақ именно сол моментті ғана кесіп алып әкеме жіберіп, ортамызға от салып отқан адамдар үшін ғана сондай болып жатыр. Мен ойламаймын бұл жерде толық мәселе сенің әкеңде, кінә әкеңде деп. Өйткені қараңыздаршы, сен подтекстпен болса да, прямой болмаса да, сен астарлап әкеңнің жаман тұстарын айтып жатсың. Бүйтті үйтті баяғыда мысалы мен ақшам жоқ кезде хабарластым, көмектеспеді деген, зачем сен айтып жатсың? Сен қазір напрямой болмаса да астарлап әкеңнің жаман тұстарын айтып жатсың. Сен ондайды айтпауың керек еді. Бірақ онда мысалы қарашы, мен осы түсінбеймін мынандай қағидаларды. Жарайды, иә, екі адам өзара ажырасу шешімін қабылдауы мүмкін. Кейбір жағдайларда ол ең дұрыс шешім болып қалуы да мүмкін, иә. Бақытсыз бір жерде балалар күнде ұрыс айғайдың ішінде өсуден гөрі біз екі бөлек кетейік, сен өз бақытыңды тап, мен өз бақытымды тап деген қағида бәлкім логикалық тұрғыдан кәдімгі түсінісетін бір дүние шығар. Бірақ баламен ешкім ажыраспайды ғой. Және мысалы баланың қараш мұқтаждықтары бар. Мен мысалы моральдық мұқтаждықтарын айтып тұрған жоқпын. Материалдық мұқтаждықтары бар. Киетін киімі, оқитын оқуы, жейтін тамағы деген сияқты. Және екі ата-ана болғаннан кейін ол мұқтаждықтарды қамтамасыз ету екіге бөліну керек. 50-50.
Мен оқуының 50% төлеймін, анасы сен төле 50% деген сияқты. Немесе сен төлемей қой, мен толығымен өзім төлеймін деп те айтуы мүмкін. Яғни, бұл қыздың тағдыры үшін біз екеуміз жауаптымыз. Өйткені бізге Аружан елес болып елестеп, мені өмірге алып келіңдерші деп айтқан жоқ қой. Сол екі адамның шешімі болды Аружанды өмірге алып келу. Және бұндай жағдайда сен айтасың да, неге сен әкең көмектеспеген кездегі дүниелерді қазір бетіне басып айтасың дейсің? А неге сен керісінше айта алмайсың? Неге сен сол кезде қызыңа сұрайтындай жағдайға жеткіздің? Жоқ, Шахмырза, мен сені толық келісемін, бірақ та қараңыздаршы, бұл жерде қыз енді әкесінің батасын алғысы келеді ғой, әкесінің тойында болғысы болғанын қалайды, бірақ та осы жақта отырып әкесінің енді жаман тұстан айтып жатады, айтпай-ақ қойсын. Егер де бір енші болса, сол кезде жіберсін де айтпасын бұл жақта. Егер де шынымен сондай әкесіне енші болса, мүлде онда хабарласпай, тойға келген қаламасын, онда просто өзі қалап жатқан дүниесіне қарсы шығып жатады. Енді Аружан айтып жатыр ғой, енді бүкіл өкпе реніштердің бәрін жиып тере берсек, онда кәдімгі өмір сүре алмай қаламыз. Бәрін ұмытып, жаңадан бастайын деп жатырмын қадамымды. Сондықтан жарайды, бүкіл өкпе реніштер өткен шақта қалсын, қазір бастайыншы деп. Бірақ жаңағы сенің айтып отырғаның, әйелімен дұрыс қарым-қатынаста емес шығарсын деп. Қасында отырған бес досыңның біреуі Балназым да айтты ғой, мен егер мысалы ажырасқан жігітке тұрмысқа шығатын болсам, оның балалары бар болса, мен олармен араластырғызбаймын ешқалай, ол менікі ғана болу керек деді ғой. Және бұл жерде баланың қанша жерден кінәсі бар? Егер мысалы шынымен де көптеген әйелдер ажырасқанын біле тұра, оның балалары саған дейін болғанын біле тұра, күйеуге шыққаннан кейін болды, менің отбасымды ғана ол отбасы ретінде қабылдайды деген көзқарас болды ғой сенде. Алла сақтасын, тұрмысқа шығатын болсам, оның балалары бар болса, өзім балалармен әрине араластырамын, және де менің күйеуім көмектесу керек. Өзінің үлесін әкеліп, үлесін қосу керек. Біз басқаша айтып едім. Жоқ, маусымның басында басқаша болған шығар пікірім. Мен айтқан болатын, ажырасқан жігіт болса, мен баласы бар болса, мен шықпаймын деп айтқан шығармын. Жоқ, есімізде ол кезде Жаңыл ханмен бірге сен ол кезде сөз таластырған болатынсың, сен айтқан болатынсың. ДНК, жоқ, ДНК дүниесі болды сол кезде. Дәулеттің ДНК-дан әкелік ақталса, әкесі болса, если сол қыздың әкесі болса, сен айттың, ол қызды мен өз асырай алмаймын, қабылдай алмаймын мен оны деді. Ол өзінің анасымен қалсын деді. Бірақ Дәулет айтты, менің қызым болса, мен оны өзіме алып алам деген. Еді, сөйтіп Балназым қарсы шықты, қабылдай алмаймын деп. Иә, сондай пікірталастар болды. Және мен таң қалған едім, иә, мысалы, қыздар өздерің баласы бар екендігін біле тұра, қалай мен оны мен араластырмай тастайын деп айта аласыңдар деген кезде, кәдімгі мен бір таң қалысым, сол бір шок болып қалды. Бірақ енді жаңағы пацифист болмай қояйықшы, иә, бұл өмірде табылатын дүниелер. Өйткені қазір мысалы Аружан әкесінен бата сұрап барды. Логика бойынша бұл жерде тек қана батаның қажеттілігі жоқ қой. Бұл жерде мысалы дұрыс қарым-қатынас болса, қызым ұзатуыңның мынандай бөлігі, немесе менің қосқаным сенің тойыңа деп, белгілі бір отбасылық бюджеттен белгілі бір қаражатты сол жаққа жұмсау керек. Дұрыс қой? Бәлкім сол қаражат біздің отбасымыздан неге Аружанға шығу керек деген көзқарас бар шығар. Оны да білмейміз ғой. Бірақ дегенменен Аружанның ішінде бір әттеген аяқ алғаны рас. Арген не дейді екен бұл жағдайға? Жарнамадан кейін. Әкесі атсалса да ұзатуында, атсалыспаса да, мүлдем ренжіп сөйлеспей қойса да, бірақ Аргеннің туысқандары қалай қабылдайды екен бұл жағдайды? Негізі мен шын мәнінде айтып кетейін, мен берді Аржанның атасын ешқандай сөз айта алмаймын. Қанша да білемін, негізі бір шетінен тұра емес, бір шетінен тұрады, бірақ берді мен ештеңе дей алмаймын. Бірақ Аржанға айтарым, Аржан, сен ешқашан уайымдама. Бұйырса, менің ата-енем сен өз қызыңдай көреді. Я обещаю, чтобы сен барғанда атасыз мерімді көрбегенде атаман көресің. Сен еш уайымдама. Арген, өз үшін бұл ешқандай мәселе емес деп отырсың ғой. Аружанның әкесіне өзің барып сөйлесуге қалай қарайсың? Жеке барып, ер азамат есебінде. Негізі ғой, тура атасының батасын алыш керек, бірақ негізі өзі қабылдағаннан кейін біз барсақ не табады деймін. Жоқ, біз емес, бір жағынан дұрыс айтып отыр Марғұлан, қандай тараптан. Мысалы, бұны жасауыңа да болады, жасамасаң да ешкім сен неге жасамадың деп жазғыра алмайды. Бірақ мысалы қараш, бір нөмірін алып мысалы, немесе алдына барып, жағдай осылай осылай. Қызыңыз үшін сіздің разылығыңыз маңызды. Сондықтан араларыңызда не болғанына араласа алмаймын. Кім кінәлі, кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс дейді деп те айта алмаймын. Бірақ аға, біз
şınымен де үлкен өмірімізді бастайын деп жатырмыз. Мен сіздің қызыңызды шынымен де ұнаттым. Бір ауыз сөзіңіз, бір ақ ниетпен жіберіңізші, өтініш. Өйткені қызыңыз үшін бұл маңызды болып тұр. Деп мысалы, бір ауыз сөз. Да, негізі. Негізі айтса болады, бірақ аға діле барып көріш керек анда. Мындай телефон артында емес, жоңғана үйіне башлышым келеді анда. Енді оны өзің ойластыр, жарай ма? Енді өзің ойла, жасасаң да ішкім іштеңе демейді, жасамасаң да ішкім іштеңе демейді, бірақ Аружан бұл сен үшін маңызды бір факторлардың бірі ма? Я, мен айтып тұрмын ғой, мен ренжіген адам маған ренжіп қалса, мен ол нәрсемен өмір сүре алмаймын деп бір егер де мен білетін болсам, бір әлемнің бір түпкірінде маған қатты ренжулі, маған өкпелі адам болатын болса, мен ол нәрсемен мүмкін бір өмір сүретін шығармын, бірақ бәрі бір әттеген ай болып, мүмкін ұйықтар алдында немесе жүрген кезде, көрген кезде бір қайта-қайта есіме түсіп, неге бұлай деген сияқты өз-өзімді іштей жейтін сияқтымын бәрібір. Май отырған әке мен Аргенге бір батасын беріп, Аргенді құшақ жайып қарсы алады деп ойламаймын. Және де менің де балам бар ғой. Осы күнге дейін мүлдем әкесін көрмеген, араласпаған. Болашақта жалпы әкесімен барып араласып, жаңағы тойыма шақырам, жаңағы той болатын кезде осындай үйленейін деп жатырмын деп батасын сұрайтын болса, және де әкесі жаңағы жоқ деп өзінше болып, негізі барлық өзінше болып жатырса, жалпы оған мен балама айтар едім мойыма деп, өйткені әкесі бір жағынан баққан жоқ, тәрбиесін берген жоқ, бірақ еще келіп алып жаңа батасын бермеу ол дейтін қате. Сондықтан Аружан, сен жүрегіңе қатты алма, және де ең бастысы кімнің Аргеннің ойы ғой, ең бастысы Аргеннің ойы түзеу болса болды. Жоқ, жаңа барлығын Аружанның әкесіне ысырып қойып жатсың ғой, барлық кінәні бірақ та қараңыздаршы, әкесінде ренжитін орны басқа, өйткені енді Аружан қазір өзгердің, бірақ та бұрын мысалы жігітті жігіт деп, қызды қыз деп сыйламағаның рас. Я мына жақта тіпті қанша төбелестің, Асхатқа гүлмен жүгірдің. Соны көріп кішкене енді әкең саған деген бір көңілі қалып демей қойын, бірақ та менің қызым шынымен осындай ма? Жалпы білмеймін енді, одан кейін әкең жайлы тәрбие бермеген адам сонда солай айту керек па? Әкең жайлы ол жақта енді айттың, тәрбие бермеген адам солай айта ала ма? Даш, мен солай, мен өз ойымды жеткіздім. Мамасы емес, әкенің тәрбиесі бөлек ол бәрібір. Слушайте, умеешь, жандар? Жоқ, мен айтып алайын, өтініш. Сен көремін сен балаң қалай тәрбиеленеді. Көресің мен баламды. Жоқ, қараш, және де сен әкең жайлы осыншама енді қисынсыз сөздер айттың. Жалпы бұл жерде тек қана барлық кінә сенің әкеңде емес. Мен мысалы сене алмаймын, сен әкеңе ешқашан ауыз сөз айтпағаныңа. Өйткені әрине қаз өзгердің, оған сөзім жоқ, бірақ та бұрынғы Аружан енді есімізде ғой барлығымыздың. Содан бері кішкене әкесінің Аружанға деген көңілі қалып қалған сияқты. Бірақ енді оны қашанға дейін ұстайды? Былай, бұл жерде бір даналықпен шешу керек сияқты екі тараптан да. Иә, әрине сенің айтып отырғаныңда да жан бар. Бәлкім шынымен ренжітіп қойған сияқты. Бірақ кешірім сұрадың ба? Ренжітіп қойсам кешірші әке деп айттың ба? Жаз тұтқан алмағаннан кейін мен негізі жаңағы сөз аяқталмай трубканы қоя салды ғой. Негізі сол мәселелерді айтқаннан кейін осы 23 жыл бойы ол обидаларымды әкеме мүлдем айтпаған, әкем білмеген. Қалай мысалы ол ойлады, мен кішкентай кезде мүмкін есі болмаған шығар, көрмеген шығар бұл нәрселерді деп. Бірақ сол нәрселерді айтқаннан кейін әкем одан арман ашуланып эмоцияға, бірақ жазып жібердім. Бірақ болған нәрсе ол өткен нәрсе, иә, бәріміз де қателесіп, менде басқа адам болған шығар мүмкін деп жазып жібердім. Бірақ кешірімді болайық, бәріміз бір бірімізге бетпе-бет кездесейік деп айтқан. Қазір тұтқаны ешкім қоя алмайды. Бұл эфирді айтып отырсың ғой, әйтеуір әкеңе бір жібереді. Не айтарың бар? Андай жасты музыканы алып тастаса бола ма? Енді болады сен үшін. Әкеме айтқым келеді, қандай болса да айтады ғой, атаның жынды болса да байлап бақ деп айтады бізде. Мен ешқашан әкемнен отказ бермегем. Ренжісі болғаны, мен хабарласқан кезде сен тұтқаны алмайсың деп, бірақ мен көбінесе бос болмаған кезде хабарласып қалады, кешке қартай үлгермей қалам. Бірақ мен әкеме тек қана өзімнің жақсы жағымды көрсеткім келеді, жақсы жаңалықпен хабарласқым келетін бұрында да. Сондықтан көп хабарласа бермейтін, тек қана маңызды кездерде ғана хабарласатынмын. Өйткені бостан босқа уақытын алып, және де не туралы сөйлесеміз деп ойлайтынмын. Өйткені көп болды сөйлеспегелі деп. Мен қандай болса да бәрібір сізді жақсы көремін. Ешқашан бір қателігім болған шығар, иә, Мейірбике дұрысы айтып отыр, ауыр сөздер айтқан шығар мүмкін. Енді айтады ғой, бір адамға ол ой, ол үшін не үшін ренжиді десе, бірақ ол адамның мүмкін дүниесінде, мына жан дүниесіне қатты тиген нәрсе шығар. Өткен қателігін бетіне басқаным, қатты
қатты тиді деп ойлаймын. Сондықтан әкемнен шын жүректен кешірім сұраймын. Бірақ өткен нәрсені өзгерте алмаймыз, ол бір кино емес, не емес, өмір болғандықтан ол бәрібір қалады, тарих болады. Сол нәрсені сізге қабылдасын, және жіберсін деп айтқым келеді. Іштей жібермеген сияқты сіз бәрібір әттеген ай деп. Мен бірақ оның бәрін кешірдім әрине. Өмір ғой, енді бәріміз де қателеспей кетсек, ол адам болмаймыз, сондықтан мен де кешіріңіз, мен де сізді кешіргенмін. Мен сізді, кішкентай Алеша сізді жақсы көреді. Мойныңызға отырып, есіңізде ма, бір ауылдан бір ауылға папам мені мойнына асып апаратын. Сол кезде папам менді намазға келген болатын. Сол кезде «Ля иляха илаллах, Мухаммад Расулаллах» деген сүрені маған әкем бірінші реткен. Сондықтан қатты қорққан кезде, қатты бір қобалжыған кезде сол сүрені айтам, әкемді еске алып, сол кезде ешқашан қорықпа деп айтқан. Сол әкемді мен жақсы көремін, және де өткен қателіктеріңіз үшін кешірдім, мен де кешіріп қойыңыз. Дейді, енді мәселе оңынан шешіледі деп ойлаймын. Әкең тойға келем десе, есік ашық қой. Әрине ашық. Ең маңыздысы сол. Тойға келем десе, есігі ашық екен. Балназым, я пікіріңді айта бер, және менің білуім бойынша мына жерде сыйлықтар бар деп естіп жатырмын. Арген мен Аружанның өзіне арналған ба, бір-біріне арналған ба? А, сендердікі ғой деймін, я. Көп рахмет. Жоқ, мен көзімде. Мына жерде хаты жазылған, көрдің ғой, я, қолдаушылардан, киім ғой деп ойлаймын. Не жазыпты? Арген Аружан, ұстаған қолдарың ажырамасын, бақытты болыңдар, қолдаушы апаларың деп. Қолдаушы апаларға көп рахмет айтамыз, бір қошемет деп қояйық. Киім қоя ішінде? Иә, және де бізге де андай тағы да бір спортивный не жіберген болады. Ау. Және бұл жерде тағы да бір сыйлық бар. Бұл да қолдаушылардан шығар. Хаты бар екен. Оқып көрейік. Арген Аружан, бақытты болыңдар жандарым. Орынжанова деген қолдаушыларыңнан. Ішінде Айшеке бұйымға ұқсайсыз. А, бір браслет айтқан болатын бізге жазған Instagram желісінде. Уже мен бар ғой. Жоқ, тағы да. Қандай? Асыраста бар ғой. Әдемі. Бұл браслеттердің кәдімгі үлкен бір коллекциясын, а? Тақсам бірімізге. Әрине, бір-бірлеріңе тақсаңдар болады. Коллекциясын жинауға болады. Қошеметпен әрине. Сен ұстасың ба? Оно магнитик. А, ішінде магниті бар ма? Рахмат. Көп рахмет сіздерге. Ал, ендеше, Арген, тойдың күні алыс емес, енді екі тарап бір-бірімен кездесіп, осы қашанға деп отырсыңыз оны, жоспарлап? Негізі морозым бүтін әзірле қалды ғой. Морозы бүткеннен кейін үйімде гүлер, там Алматыға келеді. Бірақ эфирде танышпайды, эфирден сыртқа танышады. Аха. Потому что эфирде таныш, біраз үйімде гүлер, біраз қатысты, жоқ, эфирде таныса алмайсыз деп ше. Сен тағы да бір сөйлесіп көрсін. Жоқ, мен әдемі болады ғой, әдемі. Жоқ, негізі біраз қысылады ғой деймін эфирдечі. Потому что біздің үйде гүлер біраз камераға жоқ деп едім бе. Апамда оронған үшін біраз эфирде танышты жөн көрдім. Бірақ жаңа өткен жолы камераға. Мал деген телефон, бұл жерде телефон мен камераның біраз айырмасы бар ғой. Даже мен де мол эфирге келгенде. Онда біз телефонмен түсіреміз. Жоқ, негізі мен де жаңағы мына жаққа келгенде біраз қобалжып қаламын, как мо камераларды көргенде. Ошондай ло. Енді қалай болса да осы ораза жаңағы кейін танысып бітіп, содан кейін жаңағы бұйырса, но майдың башында шеден қыз ұзатым. Не дейсіз, ойлағам, сырға салу менен қыз ұзаттан башқа-башқа болады деп, бірақ кейін біз шештік. Екөтең бір күнде болып шығарып кетеміз. Ол да дұрыс, ол да дұрыс бір жағынан. Демек, дайындала бер тойдың қамына. Бұйырса. Вируса аз қалды. Және ақ жаулықты келін атанасың. Біз нақты күнін белгілей берсек болады екен ғой ендеше? Да, майдың баштарына бұйырса, сіздерді дайрансаңыздар болады. Бүгін отырып белгілейміз ғой деймін шақырды. Түсінікті бәрі. Ендеше түсіністіктерің және екеулеріңнің жаңағы ұстасқан қолдарың ажырамасын деген тілекпен шығарып салайық. Енді сен Бішкекке жол тартасың. Жоқ, бүгін кетпеймін. А, бүгін кетпеймін. Жарайды, ендеше қыдыруға бір күн бар екен. Шығарып салайық. Сау болыңыз.